Медиа футбол тақырыбында бастағаннан кейін бірінші кезекте енді менің де медиа футболға қатысым бар. Медиа футбол деген кезде біз 2021 жылы біз футзалдан лига ашқан болатынбыз. Кәдімгі жекпе-жек сарайында Жақсылық Шүкенов атындағы футзалдан медиа және өнер жұлдыздары емес, медиа және өнер саласының қызметкерлері арасында атын жұлдыз деп қойды, яғни әдемі естілгеннен. Бірақ ол жерде бәрі жұлдыз ойнау маңызды емес, медиа және өнер қызметкерлері ойналады, ол актерлар қатысады. Сондықтан ол жерде де мысалы қазіргі таңда медиа футболда жалпы көпшілікке таныс болып жүрген SDFM, Спарта деген командалар ойнады. Енді көрді, сол жердегі балаларға мәссаған мынандай болады екен ғой істеуге деп көрді, қарады. Бірақ олар енді футзал ұйымдастыра алмайды ғой. Футзал ол біздің ниша. Қаратты, сосын енді осы үлкен футбол ойнап көрейікші деп үлкен футбол ойнай бастады. Кейін мінекей ресейдегі медиа футбол лигалар бар екен көріп, жалпы Дидар Сыдықбекте де ол идея болды, медиа футбол лигасын ашу. Қазіргі таңда ұйымдастырып жатқан мына Спарта промоушнның жігіттері ғой, оларда да сол идея пайда болған шығар. Ертелі ме кеш пе біреу ашу керек болды. Кім бірінші сол? Кім бірінші сол? Жалпы мен өз басым Дидар Сыдықбектен күттім. Дидар жақсы танимыз, бауырымыз. Ол кәдімгі біздің Жұлдыз Лига футзалда да ойнап жүріп, қосымша шоу матчтар ұйымдастырып жүрді. Оның идеясы қайдан пайда болды? Ол бастапқыда бұрынғы кәсіби футболшы ғой, былайша Ақтөбеде ойнаған, онда осында ойнаған. Петропавл деген мықты ма, мықты емес пе айта алмаймын, бірақ ойнады, футболшы болды, лимитчик болып ойнады. Кейін бір кез келген, бұл енді өз амбициясы мол жігіт қой ол. Бұрын амбициясы мол жігіт, футбол ойнаған жігіт, ол жеңілгенде ешқашан қаламайды. Және ол енді уақыт өте келе ешқандай клубтан бір контракт жоқ, ол премьер лигада ойнағысы келеді, ол бірақ дәл өзін дәлелдегісі келді. Екінші лигаға командасын пайда болды, SD Family деп құрды. Мен алғашқы сол команданы халыққа таныстырғанда біздің влогымыз болды, SD Family туралы түсіргенбіз. Сол жақсы-жақсы балаларды жинады, Астанада үлкен футбол ойнағысы келетін балаларды, Алматыдағы үлкен футбол ойнағысы келетін балаларды бәрін жинап, басын қосып екінші лигаға тіркелді. Бірақ екінші лигада сәтсіз өнер көрсетті, бір жүлдегерлер қатарынан табыла алмады да. Соңғы турда жеңіп қойды иә, бірінің есінде. Жоқ, соңғы тур емес, ол кәдімгідей жеңілді. Бірінші лигаға өте алмай жүрді ғой жалпы команда. Сосын Дидар былай ойланды, былай ойланды, және ол екінші лигада демеуші табу өте қиын, өте қиын. Кейін күндердің күнінде бәлкім осы Дидардың біздің футзал ойнап жүріп, мә, дұрыс екен деп, және қасына бір жақсы нелер қосылса керек, маркетолог жігіттер. Ершат не қатысы? Ершат, иә. Солар қосылып айтты ау деймін, осы ресейде Амкал бар, анау бар, мынау бар, осылар сияқты да бір жоба істеп көрейік, осы арқылы біз инвестиция тартамыз да екінші лигада командаға көмектесеміз бірінші лига деп. Сондай оймен келіп жүрді, бірақ кейін шоу матчтардың рөлі басымдырақ болып кетті екінші лигада. Сол медиа футболмен басы кетіп қалды, және медиа футболда өзін дәлелдеп көрсеткісі келу Дидарға өте ыңғайлы да, мысалы гол салу, баяғыда кәсіби футболды орындай алмай алған армандарын ішіне қалып қойған нәрсе шығарып отыр. Миллиондаған емес, енді Қазақстанда бір аргентте 10 мыңдаған аудиторияның алдында жеткізу мүмкіндігі туды. Мен оны сәтті пайдаланып жатыр, және олар ресейдегі медиа футбол нарығын зерттеді. Ал енді осы тақырып қорғаламыз да, қазір медиа футбол ресейдегі тақырып қорғалады, кейін осыған ойысып кетеміз. Ресейдегі қазір медиа футболдарды жалпы ұстап тұрған ол мемлекет емес, ол букмекерлік кеңселер. Букмекерлік кеңселер қазіргі таңда медиа футбол оларға өте идеальный, өте әдемі площадка. Неге? Өйткені оның аудиториясы кең, әрбір матчы Ресей премьер лигасынан да көп қаралым жинайды. Ол жақта блогерлер бар, вайнерлер бар, медиа тұлғалар бар. Қазіргі таңда білесіздер, Ресей ешқандай УЕФА, ФИФА аясында матчтарға қатыса алмайды. Қызық ештеңе жоқ. Қызық ештеңе жоқ. Ал букмекерлер жұмыс істеу керек, өздерін насихаттау керек, жарнамалау керек. Оларда енді кейбір заңнамалар бойынша кейбір жерлерде ашық жарнамалау жоқ шығар, бірақ медиа футбол лигасында ашық жарнамалауға болады. Нативный рекламада істеуге болады, Винлайн, тағысын тағы көп қой оларда Ресейде. Әдемі площадка, және бұл ал медиа футболмен айналысып жүрген жігіттерге неге ақша керек қой? Команда жасақтау үшін. Оны букмекерлік кеңселер бере алады. Букмекерлік кеңселер ақша береді, өздері керегін олардан алып жатыр. Оларда не алып жатыр? Олардан ақпарат алып жатыр, олардан қаралым алып жатыр. Қазіргі таңда
ақшалары медиа футболға бөлетін букмекерден аз деп айта алмаймыз. Көп бөледі. Өйткені ол рынок кең. Қазақстандағыдай емес. Және қаз Азамат Мұсағали Дорықтардың өздері медиа команда ашып, Винлайн сияқтылар жарнамалап жүрген өздері бар. Сіздер Азамат Мұсағали мен Дорықтың аппетитін білесіздер де, қанша алады мысалы. Демек олар бір-бірін апама жесем сай болды деген сөз ғой. Енді оны Дидар барып ойнап қайтты, Адин Ізбет көмектесті. Енді аз да болса көмектесті, келді. Дидарда да ой келді ғой енді жалпы. Ақша беріп тұр букмекерлік кеңселер. Олар қазақстандық рынокты алады. Қазақстанда Адин Ізбет міндетті оларға көмектеседі ғой. Көмектеседі ғой, букмекерлік көмектеседі ғой. Бұл соның арқасында ол да өзінің жасап жатыр мысалы. Қалай айтсақ болады? Бұл жерде жеңіп атқан сол екі факт. Және медиа лиганы мен Дидарды қаттым ғой. Бірақ ашқысы келмеді, немесе ашқысы келіп оның алдын опередили, наверное, походу. Походу Спартак формасы опередили мені ойынша. Иә, екеуі бір бірімен жарыс басталып кетті ғой ойындардан, нелерден. Білмеймін енді жаңағы сен айтып отырғандай. Былай ғой, менің ойымша енді негізі Мұсағали, Доров секілді өзгелер болса енді ақша үшін ойнайды, бірақ дегенмен менің ойымша, білмеймін, мен бастапқы солай түсіндім, футболды медиа тұлғалар өзінің бір ішкі бір арманын, кезіндегі арманын орындау үшін кіру керек секілді. Әлік, мынаны қарашы, мысалы менде лига бар да, Жұлдыз деген. Мен өнер және медиа қызметкерлер деймін. Бізде тек қана өнер және медиа қызметкерлері ойнайды, оны Рамазан өзі біледі, ойнап жүр. Біз бір кәсіби футболшыны қоспаймыз. Неге қоспаймыз кәсіби футболшыларды? Өйткені сол жердегі медиа өнер қызметкерлері өз ләззаты үшін футбол ойнасын. Зачем им профессионалдармен футбол ойнап деген сияқты да. И біз букмекерлік кеңселерді өзіміздің Жұлдыз лигаға тартпаймыз. Жоқ бізде букмекерлік кеңселер, мүлде жоқ. Болса шығады деп, біз SD Family-ді бізде неге ойнамайды SD Family? Ойнағысы келеді, өйткені оның алдында букмекерлік кеңсенің жарнамасы бар. Ал біздің принцип бойынша, осы футболдағы принцип бойынша, біз букмекерлік кеңселерге қарсымыз, сондықтан олар ойнай алмайды. One Game деген командасы да ойнағысы келеді, ода Олимпиад, біз сол үшін оларды алмай қойдық. Бізде кімде жоқ, солар ойнайды. Бізде Казбеги деген сияқты командалар жарнамалы ойнайды. Казбеги. Сол ал енді, енді қара. Сен маған ойынды айтып отырсың да, олар мен медиа футбол лиганы құру себебі өзінің бір бала күнінің арманы деп. Бір қазір медиа футбол бір туса емес, немесе бір орта емес. Егер орта керек болса, туса, зачем тогда профессионалы? Не үшін керек ол профессионал? Зачем? Значит, оларда ой жеңу, бір дәлелдеп өз мықтылығын көрсету, спонсорлар тарту деген сияқты, басқа білмеймін. Егер туса жай үшін, ләззат үшін ойнау үшін болса, мысалы, зачем профессионал? Мен түсінбеймін, не үшін профессионалдар керек көз жерге? Мындай ғой, ойлап қарашы, мына ішінде бар ғой, мына ішінде су да, кофе сияқты тұр да. Медиа футбол да солай отырады, сырты медиа футбол, ішіне профилер жүрді. Вот содан да кайф жоқ та. Шынымен, мысалы біз ойын өткіздік Оралда жайдарманшылар арасында үлкен турнирден, төрт команда болып, біз келістік басында. Өз ләззатымызға ойнайық, тек жайдармандағы жігіттер. Сурет, видеолар көрсетіледі, сосын танимыз ғой бір-бірімізді. Қоспайық болды. Солай келісім болды, ойнадық. Шынымен бірдей күштер болды да, ойын сол кезде басқаша болады. Ал мына жақта сенде 4-5 шынайы футболшы болған кезде ол басқа ойын болады да. Ол медиа лига емес, ол LFT-тен айырмашылығы жоқ. Мен ең екінші мәселем, өзіңіз КВН-шісіңдер ғой, біз 2010 жылы қазақтар КВН ойнады ғой Мәскеуде. Ол кезде енді басқа командалар мынау Гимоның жатақханасында, мүмкін жатақханасы жатады, редактураға барады. Біздің сол кездегі Казахида Арабуноблені сұраймыз ғой. Сіздер олар кәдімгі Мерседес үлкен автобустар болған әдемі өздері бар. Мысалы. Иә, мысалы, 5 жұлдызды қонақ үйде тұрады, Кремльдің жанындағы, не жеймін, не қоямын деген жоқ. Редактурада там Хеннесси, там бәрі тұрады әдемі, анда редактурада. Керісінше редакторлар аналардың қонақ үйіне редактор өткізеді. Мысалында кімді шақырып алады дейді, соны шақырып алады. Адамдар мысалы 10-20 күн бұрын Мәскеуге барып алып дайындаламыз жақта, біздікілер арасында Қазақстанға ұшып келіп, той жүргізіп қайтып ұшып барып кетеді. Сондай КВН болған ғой бізде. Сол кезде Ермолинге айтқан ғой, ребята, так КВН не играют деп. КВН это сугубо студенческая игра, КВН должны играть там. Қарын аш адамдар ойнайтын ойын ғой КВН деген негізі. Кейін мен жыртам осы КВН-нен шыққан дегеннен кейін. Ал қазір біздің медиа лига мынандай болып бара жатыр, мен кеше. Мен өз командам ондай жоқ тенденция, мен ондайға қарсымын. Кейбір ойыншылар кәдімгі айлығы ақша алады екен ойнаған үшін, гостиницасын төлеп береді, жолын төлеп береді, тамағын төлеп береді, бәрқайсының өзінің условиясы бар. Спарта ойнап жүр, балаларға айтсам ойнай алмайтын. Иә, біз сол контрактпен бізге ақша береді ойнаған үшін дейді.
Жалғыз команда контракт менде бар. Бірақ ол маған үміт ондай болады деп ойлаған жоқ та. Мен контрактқа соққан голыма 100 мың теңге төлейсің жаздым. Сөйтті, Семейге бардық, гол соқтым. Кешегі ойында гол соқтым. Болды. Жоқ, мен айтайын деген маған. Бола ойнау керек қой. Әркім өз үшін, жанын рахат үшін ойнауға. Өзің кел, ойна, кел. На данный момент сенің бір футбол ойнаған біреу қалап отырған жоқ та, қарайшы осыны деп ше. Сен өзің үшін ойнап отырсың ғой. Өзің үшін насихатта, тегін насихатта онда салауатты өмір салтын. Ол 200-лік та сен мен салауатты өмір салтын насихаттап отырмын анамды, сен бірақ қайтып ақша аласың да. Так, егер сен конкретно за идею болса, онда за идею насихаттап отыр. Мына жерде мынандай да. МФЛ тиіндік шамалы, МФЛ тиіндік. Бізге екі ойыншы рұқсат берді, МФЛ-ға қалған барлығы жайдарманшылар. Алиді алдық біз. Сен ойын жүргізген енді қарсыластарда да бар да ойыншылар. Біз оларға қарсы қалай төлеп береміз? Бір ойыншы керек бізге жүргізіп отыратын. Алиді алдық. Али командасының сыңысты. Ол ойыншы, бірақ ол енді профи ойыншы емес, ол бірақ футбол жақсы ойнайтын жігіт. Соны Алиді алдық. Қалған команда барлығы жайдарман ойыншылары, түлектері. Бізде андай жоқ. Мысалы, африкалық футболшыны біздің оператор деп біледі. Каналда істейді. Ну, типа, сондай бір қосулары сондай да, мынау бір жеңеде сериалға түскен, тағы бір деген істеген, біз білмейміз. Бізде шынымен барлығы жайдарман жігіттер. Сосын, қазірден бастап барлық командалар, сол букмекерлер келіп жатыр сол командаларға. Болашақта әрбір команданың алдында бір-бір букмекерлік кеңсенің жарнамасы болады. Сосын сол букмекерлік кеңсенің жарнамасы жүреді және әрбір ойыншы сол жақтан солар арқылы ақша табатын болып кетеді. Сондай инфраструктура, сондай индустрия айналатын сияқты. Өйткені мемлекет көмектеспейді мына медиафол. Мен өзім білемін, мен өзімнің лигам бар. Біз мемлекеттен бір тиын алмаймыз. Біз әйтеуір жоқтан бар жасап, тиыннан тиын құрастырып өткізіп отырғанбыз. Мемлекеттен бір грант түспейді. Оларға да бермейді. Оларға берсе фонд қайда? Фонд өзі өтсетін деп. Командаларға да ешкім бермейді мемлекеттен. Ол сол букмекерлерге жақсы нарық пайда болды. Ол жарнамалайды. Не, осы нәрсені шамалы бір ашайық. Мысалы, негізі медиа футболдың жалпы танымал адамдардың футбол ойнауы сауатты өмір салтын қалыптастыру, жаңағы балаларды спортқа тарту, болуы негізі сондай болу керек секілді менің ойымша. Бірақ жаңа өзің айтқандай букмекерлік кеңселердің араласуы енді ол. Мысалы, мындай да, Ақтөбеде екі ойын өткіздік шоу матчта. Біз Ақтөбенің жаңа өнерін айналасы спортта жүрген жігіттер команда құрдық. Спонсор жоқ ешқандай. Біріншісінде де қалалық шамалы көмектесті. Енді әрбіреуден сұрай бермейсің, оған көмектескен жігіттер болды. Бірақ бірден букмекерлер саған бірден шығады. Бірден жазып шығады өздері. Мындай кішкентай сумма предлагать етпейді. Үлкен саған командаңа да жетеді. Бүкіл жарысты ұйымдастырып беретін ақша бөледі. Просто алдыңа тағып шықсам болды дейді. Оралға шейін жайдарманшылар арасындағы бір ойынға барды сол кезде де. Бәрі 2 миллион теңге бірден береміз дейді. Просто футбол клубтарына алып жазып шықсаңдар болды. Бір командаға. Командаға 2 миллион бір жарысқа ол дейтін өте жақсы ақша. Болды, сондай не ұсыныстар келеді да. Ал ол кезде жаңағыдай ғой енді сенің ниетің өзгеріп кетуі мүмкін де. Салауатты өмір салтын насихаттап жатырмыз қой, бірақ енді сол үшін ақша алсақ қай жер жаман деген сияқты. Фонбет дегенде кеше біз форма берген кезде көрдік, мына жерде фонбет деп жазып тұр екен. Сосын мен алдым да оны жабыстырып тастадым мен. Мынандайға келеді ертең. Бірте-бірте жақсы осындай ақшаға үйрене береді да, бір күні осы медиа лига букмекерлік кеңселердің линиясында тұратын болады. Соған баратқан сияқты түбі сол. Соған апереді, басын былай бастайды. Бірінші күні футболыңда тұрсын дейді, екінші күні инстаграмыңда тұрсын дейді, үшінші күні сендер ештеңе істемей ақ қойыңдар, просто сендерді біз линияға қоямыз дейді. Сендерге бірақ мынанша ақша береміз дейді. Бір күні сөйтсең, өз өзіңе тігесің десең. Қауіпті емес па деген мұң ғой. Және де бұл неліктен бұл сырттан жоғарыдан мемлекет деп айтып жатырмыз ғой. Жоғарыдан бір қара реттері. Енді ғалымдар, бұл жерде олар бірінші кезекте Қазақстанда ең көп салық төлейтін солар. Yeah. Мемлекетке ең көп салық төлейтін солар және оларды міндеттеп қойған олар қоғамның әлжуаз топтарына кейбір жобаларға, әлеуметтік жобаларға қыруар қаражат бөледі. Бөлу керек тиісе. Бөліп те жатыр ол, бөлмесе оны жауып тастайды ғой. Олар өздері оларға артылған талаптарды орындап беріп жатыр. Мемлекетте оларға ештеңе істемейді. Бүкіл әлемдікте сіз біз мысалы араб ел емеспіз, олар өз үлгісін қалып тастады. Бірақ кеше мысалы Чечняда Ахмат деген команда бар ғой. Ахмат енді Шешенстан ғой, білесің ғой, ол алдында паримач тұр ғой жарнама мысалы. Кейбір араб елдерінде де бар мысалы. Олар ең бастысы мемлекетке салық төлеп жатыр. Ең көп салық төлейтін солар. Әлжуаз топтар көмектесіп жатыр, болды. Мемлекет ештеңе істей алмайды. Мемлекетке қазынасына ақша түсіп жатыр. Мен Ерлан аға рахмет айтып кетейінші осы жерде ше. Андерспорт Ерлан аға да мысалға көп командаларға демеуші топ беріп жатыр да, букмекерге қарсы кісілердің бірі шынымен ісімен дәлелдеп жатыр.
бизде биринчи рет биздин командага да, так башка командаларга демеуш болду да, тауып берди так башка. Эгер сондай кишилер араласатын болса, мүмкүн бул нерсе жоюлат. Казыр энди кыйын команда жагында усунуш келген кезде, бул Елан ага мисалы баарыбыз танимиз го, биз бирге жылдыз лиганда иштейбиз. Биз бир камкорчулар кеңештин бир мүчөсү десек те болот. Бул кишинин бир өзү неге жетет бул? Жана бул кишинин мисалы каражаты букмекерлерге сай келмейт. Бул бир эле көмөктөшүү мүмкүн ба? Асында 1 миллион берип, 1.5 миллион алана жакта алар ойбай. Жылдык бюджеттери ачы. Жо, жалпы биздин Казакстанда мен айтайын деп отканым, бул мен күрөсө алмайсың. Бул мен жалпы күрөшүүдүн бир гана жолу. Калай десек, калай айтсак болот. Футбол, футбол деп караңдар болду го, ана ар жагына удаман болуп кетишти. Айтайын деген мынау да, футболдун пайдасынан көрө бул жобалардын жалпы пайдасынан көрө зыян болуп кетпей ма натыйжесинде дегеним го. Жок, сен мисалы маган чыны керек мен көп удаман таныстар бар го, буларга бул ондой реклама әсер етпейт. Удаман, удаман болду ма? Жок, мисалы телевизордон сен футбол көрүп отурасың го, вот алим бир нерсе деп атса әсер етпейт деп ойлойм кезген бала адам болуп. Саған әсер етеді ма? Маған әсер етпейді ма? Вообще ондай жарнаманың саған әсер етеді ма? Сен қанша футбол көресің ғой, букмекерден жарнама шығады. Білмеймін, жеке әсер жоқ. Айтайын деген анау ғой, жарнаманың жарнама неге жарнама? Оны көп қыла берген сайын ол қалыпты нәрсе болып қалады да адам. Жақсы, қалыпты нәрсе болып қалады, бірақ оны ойнап жатқандар статистикасын табу керек сияқты. Сол жарнама қаншалықты оған эффект беріп жатыр? Менің достарым көбісі. Мысалы мындай нәрсе бар дейді. Ол неден қашан бастаған ойнауды? Ой, біраз несе ол кезде жарнама жоқ еді ғой. Мен кезде бар, ол кезде бар. Бар ше, жарнама ол. Банктер сообщение жібереді ғой, несе сізге алуға болады, алуға болады деп. Сондай букмекерлер сондай дүние бар дейді. Сообщение жібере береді саған. Жібереді. Адам қай күні әлсіз түсін білмейді ғой. Бір күні шынымен оған ақша қиналған кезде сообщение келсе, ол кіріп кетуі мүмкін да. Букмекерді не үшін ойнайды деп ойлайсың адам? Ақшасы көбейіп кеткеннен ба, әлде ақша жетіспегеннен ба? Жоқ, менің ойымша ол сезім, драйв, бір адреналин. Жоқ, ол ондай емес, ол жетіспегеннен байып кетемін деп ойлайды ғой. Медиа футбол дейсің ғой. Түбі осы ғана алып келіп тұр ғой дүниенің барлығы медиа футболдан удаланы. Жоқ, мен айтайын деген жаңағы ғой. Обложке жазып қойса МФЛ удаманы насихат. МФЛ харам деп қойсаң әзіл әрине. Жоқ, енді пайдасы да бар шығар. Әрине пайдасы бар. Ана жердегілер біраз өздері жарнамасы жоқтар өзін жарнамалайды. Соларға жақсы. Кезінде футболист болмағанда енді бір арманын орындайды сондай ғой. Эго лига ғой былайша айтқан кезде. Негізі медиа деген сол эгоисттер лигасы ғой андай. Кезінде өздерін көрсете алмай қалғандар, футболист бола алмай қалғандар, немесе бір популярность жетіспей жүргендер, инстаграм ахмат жасады, соларға арналған ғой негізінен. Бар ма ондай? Бар дегенде мысалға бізде Ақтөбеде орталық стадионда өзі доп теуіп бүкіл ақтөбелік жас баланың арманы да, бізде сол мүмкіндік болды, ләззат алдық. Солдан орталық стадион шықты, бір мезетке өзіміз сезіп көрдік, болды шынымен. Бірақ жаңағыдай кейбір жігіттерге әсер етті андай. Ақтөбеде өзіміз жайдарман командасын құрдық қой, жігіттер командаға несі үшін қалу үшін формаға жине алды, өздерін формасын дұрыстап жатыр, салмақ тастады, ойыншыларын тастаған жігіттер шынымен жұмысқа кірісті. Біз енді өзіміз жаңағы любительский істеп жатырмық, ол жерде үлкен дүние емес. Былай пайдасы да бар әрине, адам енді шын бір сезім көруге. Бірақ енді негізгі түбі нәрсе сол ғой, ішінде қалып қойған нәрсесі ғой адамның, кез келген адамның. Иә, сен көп балалардан сұраймын мен, кезінде футболшы болуды армандадым дегеннен бастайды да, сосын медиа лигаға келіп. Бұл не ғой мысалы, бәріміз баяғыда мұндай нәрсе жоқ кезде өзіміз жиналып дворда футбол ойнайтын едік қой. Иә, аптасына бір рет. Соның бұл кішігірім андай не түрі ғой, бір жүйеге келтірілген, камерасы бар, кішкене инфраструктурасы бар. Біз кішкене біз звездамыз ғой, біз енді дворда ойнамайтын шығармыз, енді біз ойлады ойнауымыз керек қой деген. Сондайдың ішінде усовершенственный несі ғой, айфонның жаңа түрі ғой былайша айтқан кезде. Дворда емес та, енді дворда ойнамайсың, ақша жинап енді кішігірім бір трансляцияда ойнайсың да, сол ғой. Ол да қызық. Енді лигаға дейін, мысалы жүйелі лигаға дейін шоу матчтар болды. Шоу матч деген кәдімгі бір трендқа еніп кетті, ресейлік жұлдыздармен келеді, шоу матч жасайды, арналар шоу матч жасайды, білмеймін, бәрі ойнап жүрген секілді болып көрінді маған шоу матчта. Және де ол көрерменді жинап, өзіндік түбі, ол енді ұзаққа бара ма енді бұның барлығы түпкі әңгіме? Менің ойымша бұл 2 жыл ары кетсе, жеке ойым 2 жылдан кейін бұл да трендтен қалады. Ойнайтындар ойнайды, бірақ мынандай бір ахуат болмайды. Қазір көп жеке командалар мысалы демеушілермен
обещание беріп ақша алады, демеушілердің талабын орындай алмайды негізі. Демеушілерге керегін бере алмайды, олар көңілі қалады. Ірі-ірі демеушілердің олардың көңілі қалады. Командаларда уже спонсор пайда бола бастады. Болмайды, қиналады. И жалпы медиа футбол деген трендтен қалады. Үшіншіден қашан халықта ондай футболдарға бара бермейді. Шоу футбол дегеніміз қандай? Мен басында айтамын, шоу футбол дегеніміз есеп голда ойын. Дәу ворота ма гол, бір қарсылас команда гол сала алмайса, қасына тағы да дәу ворота келіп қойып салдыру. Иә, ворота жылжып жіберу. Воротаны жылжып жіберу, билеп кету, ортасында Роналдо жүрсе алдау, бір алаңға күтпеген біреу шығып кету, бір сондай бір шоу болу керек те, комедия, элемент. Бізде қалай да қырылып отырады ғой, 5 минутқа звездалар шығады да, одан кейін қош келдің, элемент болып отырады ғой, мысалы ше. Сондай болып кетеді да, шоу деген сондай, адам күлу үшін, энтертейнмент бір, приятный не алып қайту үшін да. Мен көп менде де мысалы андай, демеуші болғысы келіп жүрген кәсіпкер достарым бар, қарады да разочарование қайда, мен мынаған ақша салмаймын дейді да, дұрыс. Мен маған болмайды дейді. Мысалы, үкіметтік кеңселерде де директор болып жүрген дос балаларым да бар, араласасың ғой. Олар деп, да, я мы один раз проспонсировали, второй раз не пойдет, вот это неинтересно нам, деп сал. Ахмат жоқ, сол ғой. Бізде осы былай қарайтын болсақ, негізі кәсіпқой футболдың деңгейі де ондай өрінде емес қой. Мысалы, ана жақта отличие бар да, кәсіпқой футболды көруге баратындар бар, сосын ол футбол отырғаннан кейін медиа футбол көруге келетіндер бар. Бізде екі футбол почти ұқсас та, сол үшін жаман андай қиын да. Ну, маған мен енді реалист болу керек, 30 жаста ешкім футболшы болып кетпейді ғой. Біздер енді өз ләззатымызға ойнаймыз. Бір ұнаған жері, мысалы, шоу матчтарда біз Ақтөбеде болды ғой ойындар. Бас қосуға, бірігуге, сөйлесуге сол күшті болды да. Сол баяғыда дворда жиналу, енді мынау кішкене цивилизованный түрдегі. Қала әкімі, UFC-нің боецы, борецтер, боксерлар, әншілер, нелер барлығымыз кездестік, таныстық, әрі қарай араласуымызға себепкер болды сол нәрсе. Сол нәрседен. Жоқ, бұлай трендте бола ма, болмай ма, қалай ойлайсың? Трендте енді қазір андай да, мысалы, бір адам ұйымдастырса деген ой болды да, мысалы, дидарлар бастады ма, сол жігіттер осы жүйесін құрып ұйымдастырып, бәрі ұйымдастырып кетті да, аяқта да медиа футбол бұл бір жағынан уже тойдырып жатыр халықты. Ұзаққа бармайды. Әйтеуір жеке басымызға барды, ана жаққа барды, мына жаққа барды. Әр жерде білмеймін, әйтеуір әлеуметтік желіні ашып қалсаң, бәр жерде медиа футбол. Сен сондайларды оқисың ба просто? Әлгімен таныстарым бәрі. Сен таныстарым сондай. Сол жерде айтамыз. Енді қараңыздар жігіттер, медиа футбол деп жатырмыз, жаңа медиа спорт, медиа дегенге келетін болсақ, тіпті жекпе-жектердің өзі медиа болып кетті ғой. Танымал адамдардың төбелесі, ол жердегі трэш-токтар деген секілді. Енді менің ойымша медиа футболдағы тренд неге баратын секілді, жекпе-жектерге баратын секілді. Қалай ойлайсыздар мысалы? Қазір кулачный бой деген басталды. Келіп жатыр ғой. Кімдер басталып кетті емес па онда иә төбелесіп жүр ғой мапа оқып кетті төбел төбелесіп жүр иә төбелесіп екіге бір жабылып бір сондай болып қалды көрдім ғой мен екіге бұдан тоқтады иә төбелесіп жүр иә ол бірақ енді кәсібилермен тоқтады ал мапоқтардікі сол не емес пе өзі сондай иә сондай шоу ха мапоқблогер вайнер жаңаөзі мапоқты көрмейсің ба көрмесе мен қалай сөйлесемін мапоқ жайдарманшы Жайдарман ғой, мақсат. Жайдарман ойнаймыз. Жайдарман ойнайды, атудың құрамыз. А, атуды алып алам, а? Иә, онда білемін. Бір онда білемін. Кәдімгі футболға, медиа футболдан бір нәрсе жетісіп жатыр, жарнама Жанкер Жиньодан медиа футбол осып тұр да. Атырауда мысалы кешегіде бір ойында 7,5 мың адам болғанда, Атырау футбол клубы бұған дейінгі рекорд 6 мың адам ба, сондай екен. И бір футбол оны көтеріп жүрді. Соны көріп мен кәсіпқой бір команданы естідім, бір ойыншыны кәсіпқой командаға шақырған контракт берді. Себебі охват бар, жаңағыдай не оның аудиториясы бар да, кәдімгі кәсіпқой ойыншы ретінде біздерге келіңдер деген. Егер осы біз мына футболға сол жағынан көмектесетін болсақ, сол шығар медиа футболдың бір елге берген пайдасы. Шаршайды көбісі, көп жетекшілер шаршайды. Қойшы, болды, шаршайды. Өйткені ол ше, былай әдемі көрінуді ұйымдастыру да қиын, ақша табуды да қиын. Көп ұйымдастырушылар ол жерде плюсқа кетпейді, бәрі минустағы жігіттер. Мен қанша футбол ұйымдастырып жүрген жігіттер білемін ғой, бәрі минуста. Сен керісінше жексұрын болып қаласың. Мен мысалы, мен лига ұйымдастырамын, біз өткен букмекерс ұйымдастырғаннан кейін мен минусқа кіріп кетемін. Көбірек біз плюсқа ше шықпағанбыз. Біз ровно шықсақ мен қуанамын. Кейде минусқа кіріп кетесің. Мен ол футбол үшін, футзал насихат үшін істеп жүрген адамды, командамды өзім болашақта кәсіби деңгейде футзал команда ашып жүрген соған тәжірибе жинап жүрмін. Кейбір минустарды мен өзімнің концерттен тапқан ақшаларымнан, басқа жерде тапқан ақшаларымен жаба саламын мен қоясың. Бір күні шаршаймын деп ойламайсың ба? Мен ол этапта өтіп кеттім, бір рет мен шаршадым, бірақ басып өтіп кеттім да мен айттым. Мен басында айтамын, жұлдыз лига бұл өнер және медиа қызметкерлері лигасы звезданутқа. Ал өнер және медиа қызметкерлері
Үнемі футбол ойнайды, футболдан ешкім шаршамайды. Мен футбол ойнаймыз, бірақ біз оны шоу матч, ойбай деп, болельщик жинап, свет қойып, трансляция. Олар өзінің площадкасы, суббота, воскресенье футбол ойнайды. Рамазан біледі ғой, ол жерде бізге төреші керек, алаң керек, бір камерамен трансляция түсірсе, команда бір-бірімен ойнаса, араласса, соның өзі жетеді. Бұл арасында бір көтертеудің кубок деп шоу жасап қойған шығар, бірақ негізінен біздікі спортивный интерес. Біз больше шоу емес, біздікі футбол. Шоу мен ойында шоу футбол дегенде шоу футболға кері әсерін тигізбеу керек та, ойында болу керек орада, бірақ жаңағыдай деңгей бірдей ойыншылар ойнау керек та. Сол медианың айналасында жүргендер, футболшылар ол жаққа араласу керек емес. Түсіне бір ойыншы ғана бес жаңағыдай ойын жүргізіп отыруға, командаға айтып отыруға, подсказ беруге бір ойыншы алса жеткілікті. Былай футболшыларды араласпай ойнатуға болады да, шоуды неде істе жаңағыдай айтып отқандай дүниелер ғой. Мысалы біз Азаматты алып шашын қиып тастадық та, Феминида Роналду сияқты кепкамен заменге шыққан кезде бәрін есіне Роналду түсті, судья айтады неге қиып тастамысың шашын дейді да. Бірақ ол жаңағыдай шоудың бір элементтері болды да. Сонда шулар істелсе халық енді соны көруге еді ғой. Сенің кәсіпқой футбол, сенің футболың қызық емес қой халыққа шынына келген кезде. Иә, мысалы просто ресейде кім комеди клабпен кім ойнады? Бір футбол ойнады ғой, ойбай, вот шоу да. Болельщик көп, комеди клаб пен біреу ойнады тағы да медийный. Андай да, воротаға кіргізе алмай жатыр. Біреу ана қарсылас команда екінші ворота алып келіп жатыр, қысқа болып келді. Екі ворота да, ойлайсың, прикол ғой, ойлайсың. Сосын ана жақта шаршап қалады ойыншылар. Ана воротаға центрге дейін жылжытып қойып жатыр да. Бір кезде алаң вообще біреу жүгіріп кетеді, короче. Ит. Ана вот көріп күліп отырасың да, шоу ма, матчта. Біздікін қарашы ана жерде. Футболистер ойнап жатады кәдімгі қырғын болып жатады сол да қызық емес қой ондай футболды оны көргенше апл-ді көресің саған дұрыс англия эвертон мен ливерпульдің ойынын көресің мне не интересен когда картоп пен спарта ойнап жатқан маған қызық емес мысалы картоп пен эсден ойнап жатқан когда там 5-6 футболистар мен профессиональный футбол көріп болса мен апл көре саламын ғой маған ла лига көре саламын ғой и шоу деп қой шоу болу керек та сол ғой енді осы ретте қарашы нұрсұлтан қымбатты көрермен достар жұлдыз лигасы бар LLF бар, Бақ лига бар, біраз лигада ойнап қазір өзінің лигасын қалыптастырды жаңағы өнер және медиа қызметкерлерінің арасында. Енді осы ретте мен айтайын дегенім нұрсұлтан республикалық әуесқойлар лигасының ұйымдастыруында болдың басқасында. Бізде енді өз нәтижесін берді ғой, еврода берді, әлем чемпионатында берді әуесқой футболдың даму қарқыны үлкен футбол қарағанда кәдімгідей екі есе алда сияқты менің ойымша. Ол ретте мысалы журналистердің арасында футболдың өзі Бақ лигада да кәдімгідей қырғын болады. Енді ол жерде шоу емес қой, ол жерде кәдімгі футбол болады. Спортивный интерес. Иә, спортивный интерес болады. Осы ретте осындай лигалардың лигалар көп қой негізінен. Әрқайсысының өзінің бір дәрежесі бар, дивизиондар бар деген секілді. Түбі бір-біріне конкуренция, бірақ пайдасы тигізеді ғой. Қалай ойлайсың? Әуесқойлар лигасының пайдасы біздің футзалға тиді ғой. Біздің футзалдың дамуына септігін тигізген төрт элемент бар. Ол біріншісі Қайрат Оразбеков деген азамат. Қайрат Оразбековтің бизнесі ол бразилиялықтарға келіп натурализацияланды. Екіншісі бұл Қарағандылық тұлпар. Қарағандыдағы академия. Одан біздің қазір ұлттық құрамадағы Есенаманов, Бірғожин сияқты, Таку кезінде, Першин, Довкин бәрі шықты. Игитаның өзі бірінші Қайратқа келмеген, біз сол тұлпарға $500 ойнаған басында. Үшіншісі ол әуесқой. Әуесқойдағы Тұрсағұлов, Оразов, Жомарт Тоқаев, Жаманқұлов. Барлығы колледжден шыққан жоқ па? Энерго колледжінен. Ойнаған әуесқой лигаларда ойнап жүрген балалар. Кнопка өз әуесқой лигада ғой, бізде Астанада бір рет келген команда дейді бізге қарсы. Дверный дегендер бар, жүрмін неше түрлі. Оның барлығы, мен сізге айтайын, әуесқой футболдан шыққан балалар. Оларда кәдімгі айлық болған жоқ, оларда бір школа мықты болды деген жоқ. Олар энерго колледжге түсті, футзалда не екенін үйренді, әуесқой лигада ойнап жүрді. Сөйтіп Асылжан соңғы не пример ретінде Асылжан сіздерде де ойнады ғой, жайдарманшы ақтөбелік. Міне ақтөбенің кәсіпқой мини футбольный командамен биыл контрактқа отырды. Контрактқа отырды. Әлі ол ешқайда жарияланған жоқ, бірақ контрактқа отырды. Сондықтан ол ешқандай лигада жоқ. Ол мысалы соның әсерін тигізді, просмотрға бар, әсерін тигізді. Ал енді бұл әуесқой лиганың көмегі. Сенің айтайын деп отырғаным қазір осындай мынау МФЛ біздің кәсіби клубтарға пайдасын тигізе ма деген келіп тұр ма сонда? Жоқ, тигізбейтінін көріп жоқ, әуесқой МФЛ жайымын деп түйіндеп әуесқой туралы сөйлесеміз. Жоқ, әуесқой ол әуесқой футбол ол өз өзімен келе жатқан
Үлкен институт. Үлкен институт және бұл институттың пайдасы бар ғой, мен соны айтып жатырмын. Пайдасы бар. Қаншама адам футбол ойнайды, қаншама адам салауатты өмір салтын ұстанады, қаншама сенбі-жексенбі адамдар нашадан алкогольден бас тартады, сол күні ең болмағанда ішпейді, футболын бар ертеңге жұма күні ше, мысалы. Одан кейін қаншама компаниялар біріктіреді, қаншама достар тапқызады. Сосын орта мемлекеттер бірде-бір грамм ақша алмайтын, өз-өзімен дамып келе жатқан. NFL қазір болып отыр ғой, енді әрі қарай дамып осы жаңа регламенттер әрі қарай түзелер, енді бірінші не ғой, турнир ғой. Бұл енді ұйымдастыру жағынан мысалы жатуы, тамақтану, спортшылардың принципі бәрі әдемі ұйымдастырылып жатыр да, бұдан әрі қарай күшті бола берсе деген тілек білдірдің бе? Жігіттер енді барынша тырысып жатыр. Қала жаңа регламент мәселелері енді әрі қарай шешіліп жатыр бұйырса. Енді бір нәрсе осы не істейсің да, бұл жерде Ақтөбеде де небір шоу матчтар болды ғой. Сіз Ақтөбеде ғана ойнаған сияқтысыз. Ақтөбеде кеше Семей Өскемен Рамазан Саник. Жоқ, басы қасында. Баяда Дубайға барған кезде деп айта беремін ғой, Дубайда. Басы қасында болдым да, енді Ақтөбедегі бүкіл нәрсесінде де. Сосын ол жерде мына нәрсе жаңа айтып отқан нәрсе. Шоу матчтан ақша істеп кету. Жаңағыдай біз спортты насихаттаймыз деп. Баяда каналға не проект ұсынған кезде мақсаты дегенде қазақ тілін насихаттау дейді ғой, бірақ қазақ тіліне ешкім мән бермейді да, қалып қояды да. Вот сол өтірік нәрсе да. Сол шоу матч арқылы біз салауатты өмір салтын насихаттаймыз деп, бірақ мына жақтан 15-20 миллион алып кету. Ол дұрыс емес, ол өтірік нәрсе да. Біз шынымен насихатты жасаватық па, сол насихатпен алысу керекпіз болды өзіміз үшін. Мысалы бізде жігіттер бапкер алдық кәсіпқой. Бапкер бізде режим сақтатып жатыр, ұйықтау, таңертең тұру, командамен бірге жүру, тамақтану. Енді қолынан келгенше барлығы тырысып істеп жатыр да. Бір әйтеуір пайдасы тиеді ғой, оның жігіттер көріп жатыр әйтеуір. Жүйемен жүру, әйтпесе білесің ғой, тоқсанның бір жүйе дейтін жоқ қой, олар 6-да ұйықтайды, 4-те тұрады, жұмыс сондай ғой. Жігіттерге мына режим қиын болып жатыр оларға, 8-де тұру, 11-де жату дейтін ше. Бізде кеше Ланиямен хабарласып сөйлесем, жүр жүр қазір тренер жиналыс қылып, жаттықтырып жүр былай десе, соған қарап тұрмыз дейді да сол секілді. Енді мына жерде әуесқой футболдың мен маған өзіме жеке система жаңа өзің айтқан институт өте қатты ұнайды. Былтырғы чемпионатты онлайн көрдік, жұмыста жүріп онлайн көрдік. Залда өткен республикалық чемпионат. 40-тағы 45-тегі ардагерлер де көрінеді. Шайқас қой мына жерде кәдімгідей. Не деген махаббат деймін да футболға. Және де менің бір білетінім, таныстарым, достарым өте көп. Футбол ойнау арқылы қалай айтсақ болады, жұмысқа кіріп жатқан жігіттер бар. Мен саған айтайын, ғалымжан, бізде журналистер лигасында Қазмедиа деген команда бар, Қазмедиа орталығы. Қазмедиа орталығындағы қызметкерлердің командасы 90%-ы футбол үшін алынған азаматтар. Футбол үшін инжеске мінезелім алып қойғанда андай осветитель болып ше, бірақ футбол үшін алған. Сондықтан олар футбол арқылы өздері жұмысқа тұрып жатыр. Назар танисың ба Назар екенін? Иә. Назарды Қазмедиаға ол мысалы инжесіне оқып, ол не үшін алған? Футбол үшін алған ғой мысалы. Жоқ, енді бұл оның қалай айтсақ болады, бір маман ретінде бір жамандап тұрған жайы жоқ, сөйтіп үйреніп кетеді ғой. Сен кімді білесің ғой? Сейіт Жаманқұловты. Сейіт Жаманқұловтың сен еңбек кітапшасын ашшы. Банк қызметкері болып істеген. Енді сен Сейіт Жаманқұлов білесің ғой, банкир емес қой енді. Бірақ сол банкирлердің арасында футбол жарысында ана банк жеңіске жету үшін Сейіт Жаманқұловты банкке қызметке алып ойнатты. Сол сияқты ғой. Мен білемін, таныстар ішкі істер қызметіне солай кірген, футболшы ретінде ішкі істер қызметіне. Демек ол жақсы нәрсе ғой. Әйтеуір футболдың арқасында әйтеуір нан тауып жүр. Және бұл жерде анау нәрседе айтқым келген, мысалы мемлекеттік қызметтер болсын, басқа қызметтер болсын, жеке болсын, ол жерде басшыларда бір андай не бар да. Ой, анау отделден ғана бөлімнен аналардан озып кетсем, маған игрок керек, маған ойыншы керек деген бір конкуренция бар да өзара. Ол конкуренция түбі футболдың дамуына алып келеді. Ол жұмыс қой, жұмысымен ғой. Ақтөбеде қалалық чемпионатқа жайдарман атынан ойнау үшін жігіттер жайдарман шолып кетіп жатқандар бар, кәдімгі сахнаға шығып қалалық чемпионатқа түсіп ойнағым келеді дейді. Енді футболға деген махаббаты, оны жайдарман ойнатып отыр да, халықтан ұялу дейтін ұмытып ойнап жүр кәдімгідей. Массовка емес ойыншы, ол ойнап жүр, мен күлдім де. Енді дұрыс шығар болды. Күшті кез ғой, білмеймін. Жоқ, мен айтқанды нені түсінбеймін. Әуесқой лигасында бұрын футболдың дәмін сезіп әліппесін мектебін өткендер ше, андай мынандай қадамдарға барып отыр ғой Ақтөбеде айтып отқандай. Кімге не дәлелдеген мықтысын, әуесқой лигасын ойнашы бар. Иә, зачем? Жүйесі құрылған. Бұл жақта өздері бір андай
Метрден гол салмайдылар. Бул жерде Рамазандар, бул жерде Ермаштар ойноп керек да. Бул жерде Судай Йоктор ойноп керек да. 5-38 сериалында актёр ойноп керек бул жерде. Ганжан ойноп керек да бул жерде. Сенин өзүн лигалар бар, өзгөй лигасы бар, не лигасы бар деген сыяктуу да. Ар ким өзүнүн несин алып керек бул. Болмайт да ал мен ана лигада өзүнүн превосходствосун көрсөтүү үчүн мен жайдарман чыгып келесем да, мен актёр, мен бир сериалда бир жүзбөйсүн, сайынч деген болмайт. Ол биринчи кезекте сол команда жетекчилеринде кинасы болчу, алатын соларды чи, бир жеңиске жетүү үчүн. Медиа футбол лигада басты ол спортивный интерес эмес, басты энтертеймент шоу болу керек. Сол мен команда жетекчилер жумуш иштөө керек деп ойлойм. Сол кезде аналардын да кемейт деп ойлойм. Биздин алдын сөзү бар, Махамбет. Сен неге матчка кешип бара жатасың? Жүктер аняктан матч, мен шоумун дейт. Сол секилдүү шоу жасайтын бир адам, бир эки адам болу керек. Эми негизи кез келген нерседен бир кайрылсын күтөбүз го. Пайдасы бар дүйнөдөн адам пайдасын алууга тырышуу керек. Ал эми зыян жактарына барын жайынча өзүң айткандай оңон бир эч ким болуп сен үйдүң керек, үйдүң керек деп айтып жаткан жок. Эч ким кайра айтсак мажбурлеп жаткан жок. Сондуктан да адам өзүн сал санасына кароо керек го. Сондуктан да кез келген нерсенин түйүндөсөк пайдалуу жактарын карайт. Футбол футбол болуп кала берүү керек деп ойлойм. Сен футбол ойнобойсуң беле? Мен ойнойм. Мен мектепте какпаш болуп. Неге албайсың да? Курам, неге албайсың мен матч? Сен лицово. Неге албайсың? Жок, сен келген жоксуң го энди биз саган калай барабыз. Шакырмаса кылай керек. Бизге шакырту эмес, биринчи кимде желание бар, биз ишенип иштей деп ойлонбайбыз. Сунмады өзүң. Сунмады жок. Ардак Касымхан ойноп жүр да, мисалы сен союзчуң эмес. Биздин командада жүр, кабар да бар. Ардак жүр да, ойлойсуң сен. Не истеп жүр? Жок, жок, сен ойлоп турасыңчы, Ардак ойнойт да, шабуулчу да. Ардактын калай ойнойтунун билесиңдер го энди. Примерно түшүнүп турган чыгарсыңдар. Мисалы. Мени жакшы ойнойт. Келме, келме бизге. Биз замен дейт, так конкуренция. Мен сен Ардактан катуу ойнойсуңбу, әлсіз ойнойсуңбу? Сүзбү мен мүлдем ойнойм ба? Фотолай. Мен футбол жақсы, мен футболды көрерменмін. Я мектепте қақпашы болдым, болды, одан кейін. Бойымызды қақпаға тұрғызып қойды, әлде өнең маңына тұрғызып қойды ма? Ондай болады ма? Ойнай алмағандар негізі, я қақпаға тұрғызады ғой негізі. Бізде де Айбек қалдыша қақпашы ғой сол. Рахмет, Нұрс. Рахмет. Достар, актерлік шеберлігі болмаса, КВН бірінші дауыс қойып қояды. Сондай ғой. Сен бірінші дауыс қойдың. Вот, осындай нотада түйіндік.